достар, өздерімен жаңа маусымда қайта қауышып отқаныма өте қуаныштымын. Жағдайларың қалай? Жазғы демалысты тамаша өткізгендеріңе сенімдімін. Бізді де сағынған боласыңдар. Айтпақшы, біз демекші, менің екі әріптесім қайда? Олдардың бірінші күннен бастап, кешіккендері ыңғайсыз болды. Хабарласып білейінші. Хабарласып тұрған болар. Телефонды көтеріп, біздің келе алмайтынымызды айт. Біраз шамына тиіп, әзілдесейік. Қызық болайын деп тұр. Назира, сәлем. Біз бүгін келе алмаймыз. Саған айтуды ұмытып кетіппіз. Өзің бір нәрсе қыларсың. Ұят болды ғой. Енді қашан келесіңдер? Біздің жас достарымыз күтіп отырғанда. Түй, енді мен не істеймін? Әй, қалжың бастарай. Бәсе, сендердің келмей қалуларың мүмкін емес еді ғой. Қалдарың қалай? Екі ай бойы демалдыңдар, ойларың да өсіпте қалыпты. Назира, рахмет, бәрі өте жақсы. Ең алдымен кішкентай көрмендерімізден амандасып алайық. Жас достар, қалдарың қалай? Өздеріңді қатты сағынып қалыппын. Дұрыс айтасың, мен де жаңа маусымды асыға күттім. Биыл тағы біз бір жасқа есейдік. Сондықтан балақайдың көрермендеріне қызықты әрі пайдасы мол дүниелерді дайындауымыз қажет. Ол үшін көп ізденіп жақсы кітаптарды үнемі оқып тұру керек шығар. Өздеріңнің бойларың ғана емес, ойларың да өскен сияқты ғой. Солай емес пе, достар? Ой, Назира, біз бұрыннан ақылдымыз ғой. Тек сен оны байқамай жүрген боларсың. Мына гүл кімге? Бұл әрине саған. Біз бұны беруді ұмытып кетіппіз ғой. Рахмет. Өзің емес пе, келе сала мұрша бермеген. Бүгін біз үшін үлкен береке. Кеше жаңа оқу жылы басталса, бүгін балақай хабарының жаңа маусымдағы алғашқы күні. Тура 60 күн, 1440 сағат, 86400 минут жүздеспеген сүйікті көрермендерімізбен жүздесіп отырмыз. Секундтың санады ұмытып кетіпсің, е? Оны жеке өзіңе айтармын. Рахмет көп-көп. Биыл біздің балабақшадағы бүлдіршіндеріміздің тең жартысы мектепке барды. Мектеп партасына алғаш рет отырып, қолға қалам ұстап, әріп тануды бастайды екен ғой. Біз ол үшін де қуаныштымыз. Зейіндері ашылсын. Есесіне балабақшаға жаңа адам кішкене бүлдіршіндер келді. Олардың тілдері тіптен тәтті. Бірге тыңдасақ қайтеді? Бізден қазақ баласы, сәлем сөзінің анасы, азымнан көзге көк тартып көлеміз, пәлелер жүзге жүрген сәлем білеміз. Тарсы салып ойнайды, ойнақтайды құлыншақ. Жалты етіп жайнайды, көміс суға жұлынса. Ақ қоян, ақ қоян, қалтамас ақ қоян, тұмыстық бермесе, мен сені жеп қоям. Аға, нәшін әппағым, өзің жәлі таппағым, әнімге арнадым саған бәрінге. Ел қанаты өзің, ел қолмайдаға, ел қонарға жетпей, қашқанға жетпей қоймаған. Торғай, торғай, торғайсын, таяу келіп қонғайсын, жем шаршайын тойбал, сондай аздан тұрмайсын. Бір-бірлігі күштел екі, екістен жеңген үш, үш жүзді, үлкендер 4,
4 тұрақты дұрт 5 бесігі түзіл 6-6 алаштың арыстары 7 көк тудың желбірі екен 8 сәулеттік қала 9 тәуелсіздік той 10 оңынан туған істер. Мәпелейді әлденейді бағады, құлының де құшағына алады, өлкеге де өзіне де жауапты, барлығына қалай уақыт табады. Жазғы демалысыңдарыңды қалай өткізіңдер? Ала жаздай доп қуып, суға шомылдыңдар ма? Әлде? Назира, біле білсең, суға шомылдың да пайдасы өте көп. Шынығып, шымыр болуға үлесі зор. Мені білесіңдер ғой, ата жеме барып қолғана тетемін. Биылғы демалысында дәл солай өтті. Достар, менің сендерге айтар қуанышты жаңалықтарым бар. Биыл Экспо көрмесі аясында Астана қаласында байқау өткізілді. Мен де қатысып, жүлделі бас жүлдеге ие болдым. Оо, баған адамдер осыдан бастамайсың ба? Құттықтаймын. Ей, осы менің досым болашақта керемет әнші болайын деп тұр. Жарайсың. Қандай әндер орындадың? Мен ол жақта Астана арман қаланын орындап бердім. Айтпақшы, Экспо көрмесін аралап көрдің бе? Қалай екен, тамаша шыған, а? Экспо көрмесінде мен көптеген ұлттарды көрдім. Бізге қонақта келіп қалыпты. Сәлем, қош келіпсің. Достар, сендерде танып отырған боларсыңдар. Үңкәр біздің бағдарламаға қатысып, өзінің жүрек жарды өлеңдерін оқып, қызықты әңгімелерін айтқан болады. Біз сені үнемі әлеуметтік желіден байқап отырамыз. Жазды жақсы өткізіп, әбден қыдырыпсың. Астанаға да барыпсың. Қалай екен? Керемет. Өте әдемі жақ. Және мен ол жақта түрлі-түрлі қанша тұрға бардым. Көп жерлерге бардым ол жақта. Бәрекелді. Жасың нешеде? Мектепке бардың ба? Иә. Менің жасым 7-де. Мен енді 2-ші сыныпқа өтемін. Қарап тұрсам, барлықтарың Елордаға барып көрмені көзбен көрген сияқтыңдар. Менің де барғым келіп тұр. Әлде кеш емес. 10-ші 40-ке дейін біраз уақыт бар. Барып қайтсаң болады. Керемет әсер аласың. Сендер Елордаға барып келгенше, біз Ұйтардың қонақ кәдесін тыңдаймыз. Мұқағали Мақатаев, сағындым ғой. Сағындым ғой, саялы тау арасы. Сағындым ғой, жанымды дауалашы. Көрсетпестен көк шалғын көміп таста, қарағайлы қалың ну қамалашы. Жапырағың жамылтып күлің төсеп, бірің жастық болсаңшы бірің төсеп. Екеумізге ерке өзен жараспай ма, тыным алмай күн бойы күбірлесек. Мұрша берме ойлауға сарқырама, қысыр ойды түгеші сарқыбада. Тасқа біткен бір жоқ күл кеудеме біт, тасты нең бар мейірімсіз қалтырама. Сағындым ғой тауымның көк белдері, қанжығаңа байлада бөктер мені. Құздар мені мәңгілік тұтқыныңа, асу берме қияның өткелдері. Таулар, таулар, тауларым, тауларымай, сағынысып қаппыз ғой тарланымай. Таудағыдай еш жерде күн шықпайды, түн болмайды еш жерде таудағыдай. Керемет, маған сенің өлең оқығаның ерекше ұнайды. Өскенде рухты ақындардың бірі боларыңа еш күмәнім жоқ. Сабағыңды жақсы оқы. Басыңды тамаша жаңалықтармен бізбен бөлісуді ұмытпассың. Жарайды, рахмет. Менің тарды 6 жасар алпамыз мектепке барды фильміндегі алпамызға қатты ұқсатты. Ойш, мүлдем ұқсамайды ғой. Алпамыз ер бала, Үңкәр қыз бала. Мен түр тұлғасын емес, білімін, ізденпаздығын айтып тұрмын. Оның мен тоға ұқсай келсем. Айтпақшы, сол киноны көрмегенізге біраз уақыт болыпты. Өте қызық, оны көрмеген адам кемде кем шығар. Онда менде бір ой бар. Құлағымыз сенде. Мультфильм көргенше фильмнен үзілді көрсек қайтеді?
біздің экранның арқы жағындағы бүлдіршіндеріміз де, және біз өзіміз де сергіп қалатын едік. Сөзсіз, иә! Концертіміздің кезекті номерінде менің досым алтамыз өнер көрсетеді. Ол қолай түдерсесін жат қайтып береді. Алтамыз, алтамыз, берге! Екшердек бір, екі. Екі жердегі екі, төрт. Екі жердегі үш, алты. Екі жердегі төрт, сегіз. Екі жердегі көрейті дәстесін біледі кәсіп. Жүр бәрі. Елді есеп сабағынан сынаймыз. Оқы. Ақ қаласы мен, бақ қаласынан велосипедшілер шықты. Екі қаланың аралығы 40 шақырым. Олар сағатына 10 шақырымнан жүргенде қанша уақытта жетеді? Мына өзіміздің алпамыз қой. Жауабы 4. Ол менің Қалиқанымның жолдасы. Ей, айналайнай көп жасағыр. Үлкен жігіт болыпты. Ендігі номерімізде пирамида көрсетеміз. Қоңыр салқын лебімен сұлу дарқан күз келді. Қоштасарда мезгілмен барын алға тізденді. Қызыл жасыл орманның алтын шапан кигеннің табиғаттың құлпырып тұрған шағын сүйемін. Мына баланың пысығынай. Бүгінгі газет. Мә, оқы. Бүгін Внуков аэродромында Совет одағының партия және үкімет басшылары Үндістаннан келген құрметті қонақтарды қарсы алды. Үндістаннан келген? Жарайсың, мұғалім. Жақсы оқытыпсың. Менің балам да жақсы оқи алады. Газет журналды оқтыңдаршы. Мұғалім балам, менің немере қызым да мектепке жүріп. Ол біздің бала қайда? Бас қалалар оқуын оқы. Біздің бала не оқымай да? Қайда? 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 Балалар, бұлар үйе. Не болып қалды? Ағай, мына баланы мектепке алыңызшы. Атың кім сен? Алпамыз, бірақ маған әлі портфель әперген жоқ. Ағай, алыңызшы мектепке. Менің орныма алыңыз. Зерек қала барына, ал барағым, ал! Менің оқығым келеді. Жарайсың, нағыз батыр екенсің. Ертеңнен бастап бірінші класты оқисың. Аяғына дейін көрсе қайтеді, бұрын мектепке бару қалай қызық болған десеңші. Оны міндетті түрде көрем. Алғашқы уақыт өз мәресіне таяп қалды. Достар, білім алудан жалықпай, сабақтарыңыз жақсы оқыңдар. Әр сенбінің кешінде бізді тамашалауды ұмытпасаңдар болғаны. Сендер үшін тарымды ақпараттар мен қызықты хабарларды дайындаудан жалықпаймыз. Сау болыңдар!